Саламатсыздар ма оқушылар? Химия 11 сынып, бөлім аминдер және амин қышқылдары, нөмір 2 сабақ. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы аминдердің физикалық және химиялық қасиеттері алынуы. Сабағымыздың негізгі мақсаты аминдердің физикалық қасиеттерін түсіндіру, аммиак, аминдер және анилиннің негізді қасиеттерін салыстыру. Оқушылар, сабағымыздың тақырыбын бастамас бұрын, мына сұрақтарға жауап беріп кете қойыңыздар. Өткен тақырып бойынша тест тапсырмалары 1 минуттай уақыт беремін. 5 сұрақтан тұрады, уақыт кетті. Жақсы оқушылар, тапсырманы орындап болсақ, онда бірге тексеріп жібере қояйық. Жауаптарымен салыстырып, өздеріңіздің нәтижелеріңізді тексере қойыңыздар. Бірінші сұрақ, аминдердің жалпы формуласы D, RNH2. Метиламиннің гомологы C, C2H5NH2. Келесі сәйкестікті орнат. Бірінші лигамин, екінші лигамин және үшінші лигамин. Бірде А, екіде Б, екінші лигамин және үшінші лигамин ол С болып келеді. Аминдерді ата. Енді бұл амин қалай аталады? 2, 2, 3, 3, тетраметил, пента, амин. 1. Келесі 5-ші сұрақ, салыстырмалы молекулалық массасы 59-ға тең аминнің формуласын анықта. Ол бізде CH3, NCH3, CH3 екен. Жақсы. Сонымен біздің сабағымыздың тақырыбы негізгі аминдер және олардың физикалық химиялық қасиеттері. Жалпы аминдер дегеніміз не? Аминдер дегеніміз аммиак молекуласындағы 1, 2 немесе 3 сутек атомдарының орнын көмірсутек радикалдары басқан өнімдер. Аминдерді аммиак молекуласында сутек атомдарының орнын басқан радикалдардың санына қарай 3 топқа бөледі. Метиламин бірінші лигамин, этиламин, метилэтиламин, екінші лигамин және диметилэтиламин. Ол бізде үшінші лигаминге жатады. NH2 тобы амин тобы деп аталады. Аминдерді аммиак туындысы ретінде немесе көмірсутек туындысы ретінде қарастыруға болады. Мысалға алатын болсақ, изопропил амин деп те алуға болады, немесе 2 амин пропан деп те алуға болады. Дәптерлерімізге жазып алуларыңызға болады. Физикалық қасиеттеріне келетін болсақ, аминдер жалпы жеңіл өкілдері көміртек атомдары С1-ден С3-ке дейін газ тәрізді аммиактың иісінде иісі бар заттар суда жақсы ериді. Ал молекулалық массалары ауыр өкілдері С4-ден С9-ға дейінгі көміртек қаңқасында. Бұлар сұйық шіріген балық иісі. Иісте жаңа жағымсыз өткір иісі бар, ал жоғарғы аминдер олар иіссіз, түссіз, қатты күйде болады. Молекулалық массаларының артуымен бірге олардың суда ерекшеліктері де кемейді. Ал енді бұл алифатты аминдерге болатын болса, енді бізде жалпы аминдерді үлкен екі топқа жіктейміз – алифатты және ароматты. Ароматты аминнің өкілі анилин немесе фенилламин C6H5NH2 суда ерімейтін май тәріздес түссіз улы сұйықтық, ол спирт пен бензолда жақсы ериді. Ауада тез тотығып, қоңырланады. Алифатты аминдердің химиялық қасиеттеріне келетін болсақ, аммиактан айырмашылығы ашық жалынмен тұтанады. Аминдер, әсіресе ароматты аминдер ауада оңай тотығады. Нәтижесінде көмір қышқыл газы, су және ауаға азот бөлініп шығады. Суда еріген кезде ерітіндісіне лакмус тамызсақ, сілтіге тән реакцияны көрсетеді. Мысалға, біріншілік амин метиламинді суда ерігенде метиламоний гидроксиді түзіледі.
фенолфталеннің түсін таң қорай түске өзгертеді. Және де тағы да бір негізді қасиет көрсететін реакция ол бізде қышқылдармен әрекеттесіп тұз түзеді. Нәтижесінде бейтараптану реакциясы жүзеге асады. Мысалға метиламин тұз қышқылымен әрекеттесіп метиламоний хлоридін түзеді. Сонымен қатар аминдерді органикалық негіздер деп те атайды. Аминдердің тұздары суда жақсы еритін қатты заттар. Қыздырғанда сілтілер тұз құрамынан аминдерді ығыстырып шығарады. Мына жердегі реакцияға назар аударатын болсақ, метиламоний хлориді натрий гидроксидімен әрекеттесіп, қыздырған кезде біріншілік амин метиламин және натрий хлориді су бөлініп шығады. Келесі ароматты аминдердің өкілі аниленнің физикалық қасиеттеріне алынуына сипаттама беретін болсақ, анилен түссіз май тәрізді өзіне тән иісі бар улы зат, суда аз ериді, ауада ашық алаңда тотыққандықтан қоңыр түсті болып келеді. Анилен ароматты амин. Аммиак молекуласында сутек атомының орнын бензол сақинасы немесе фенил радикалы басқан өнім. Жалпы формуласы C6H5NH2 анилин, амин бензол немесе фениламин деп те атайды. Жалпы ароматты және алифатты көмірсутек аминдерді алу үшін нитро қосылыстарды тотықсыздандыру әдісін қолданамыз. Бұл әдісті 1842 жылы орыстың ұлы ғалымы Зинин ашқан болатын. Сондықтан Зинин реакциясы деп аталады. Мысалға нитрометан нитрометанды тотықсыздандырып, катализатордың қасында сутекті қосу арқылы аминометан немесе метил аминді алуға болады. Сонымен қатар нитробензолды тотықсыздандырып, катализатордың қасында анилинді немесе фениламинді алуға болады. Жалпы амин, анилин химия өнеркәсібінің маңызды өнімдерінің бірі. Ол барлық бояғыш заттарды алуда бастапқы өнім болып саналады. Енді жалпы аминдердің қасиеттерін сипаттайтын мына бейне сабаққа назар аударайық. Анилин амин тобы бензол сақинасындағы SP2 гибридтенген көміртек атоммен байласқан біріншілік ароматты аминдер тобының өкілі. Анилин суда ерімейді десе де болады. Анилиннің қаны қазулы ертіндісі өте әлсіз негізді қасиетке ие. Сондықтан индикатор қағазының түсі өзгерсін байқау қиын. Су мен анилиннің әр текті қоспасына күшті қышқыл қоссақ, бір текті ертінді түзіледі. Анилин қышқылымен әрекеттесіп, суда еретін тұз түзеді. Анилиннің негізді қасиеті жай аминдерге қарағанда нашар. Оның себебі оның молекуласында амин тобы мен бензол сақинасының болуымен анықталады. Анилиннің молекуласындағы фенол сақинасы амин тобындағы азоттың бөлінбеген электрон жұбын өзіне тартады. Соның әсерінен азоттағы электрон тығыздығы азайып, ол сутек ионымен әлсіз байланысады. Міне сондықтан анилин қаныққан аминдерге қарағанда әлсіз негізді қасиет көрсетеді. Мына жерде суретке назар аударсаңыз, амин тобының протонды тарту қабілетінің нашарлағаны көрініп тұр. Демек негізді қасиеті мына ретпен кемейді екен. Негізді қасиеті фениламинде әлсіз, одан кейін аммиак және біріншілік амин орналасқан. Мұқият суретіне назар аударайық. Ароматты аминдердегі амин тобы бензол сақинасындағы SP2 гибридтенген көміртек атомымен байланысқан. Ең қарапайым ароматты аминдерге
Фениламин және анилин деген атпен белгілі амин бензол жатады. Ароматты аминдердің негізгі қасиеттері алифатты аминдердікімен салыстырғанда тіпті әлсіз. Мысалы, анилиннің диссоциация константасы алифатты циклогексиламиндікінен миллион есе кіші болады. Ароматты аминдерде құрамында бөлінбеген электрон жұбы бар азот орбиталі көршілес sp2 гибридтенген көміртегі атомының p орбиталына жақын, тіпті параллель орналасады. Осындай орналасу жағдайына орай, бөлінбеген жұп делокализацияланған электрон секстетімен әрекеттесіп, электрон тығыздығының біраз бөлігін бензол сақинасына қарай тасымалдайды. Мұны анилиннің резонанстық құрылымдарын салу арқылы көрсетуге болады. Үшінші, төртінші және бесінші құрылымдар электрондардың азот атомынан бензол сақинасының орто және пара жағдайларына ауысқанын анық көрсетеді. Нәтижесінде азот атомындағы электрон тығыздығы айтарлықтай аз болады. Сол себепті анилин сутек иондарымен аммиак секілді тиімді байланыс түзе алмайды. Дегенмен, ароматты аминдердің басым көпшілігі күшті минералды қышқылдармен әрекеттесіп, суда еритін ариламоний тұздарын түзеді. Анилиннің негізгі химиялық қасиеттері, анилиннің құрамындағы, яғни оның молекуласындағы амин тобы мен бензол сақинасының болуымен анықталады. Сондықтан жаңағы екі бағытта да реакция жүреді. Амин тобымен қатысатын реакция болады, және екінші бензол сақинасымен қатысатын реакциялар болады. Енді біріншісіне тоқталып кетейік. Амин тобы қатысатын реакциялар. Мысалы, фенил амин сумен әрекеттескен кезде фенил аммоний гидроксиді түзіледі, әлсіз негіз. Және ол екінші реакция амин тобы арқылы жүретін қышқылдармен әрекеттеседі, тұз түзе әрекеттеседі, бірақ суда ерінбейтіндіктен лакмустың түсін өзгертпейді. Себебі ол бізде әлсіз негіз, фенил аммоний хлориді әлсіз, жаңағы тұз түзіледі, бірақ ол суда ерімейді. Келесі, бензол сақинасы қатысатын реакция бром суымен шабытты әрекеттесіп 2,4,6 нитро бром анилиннің ақ тұнбасы түзіледі. Бұл анилиннің сапалық реакциясы. Анилинді анықтауда сапалық реакция болып табылады. Сонымен оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы түсінікті деп ойлаймын. Сондықтан мына берілген тапсырмаларға өтіп орындай қояйық. Нөмір бірінші тапсырма. Төменде берілген қосылыстардың қайсысының негізігі жоғарылақ болады. Сабақ барысында біз әрбір аминге және аммиактың негіздік қасиетіне тоқталған болатынбыз. Негіздік қасиеті қай бағытта кемейді, соны мұқият есімізге түсіреміз. Дескриптор арқылы өзімізді бағалай қояйық. Екінші тапсырма. Заттардың айналымын жүзеге асыруға болатын мүмкіндік беретін реакция теңдеулерін жазыңдар. Іске асыру теңдеуін жазады. Анилиннің алыну реакция теңдеуін жазады. Анилиннің алыну реакция теңдеуіне де біз тоқталған болатынбыз сабақтың барысында. Зенен әдісі арқылы аминдерді нитро қосылыстардан тотықсыздандыру арқылы алуға болады. Мұқият есімізге түсірейік. Үшінші тапсырмада 50,122 грамм метиламин мен тұз қышқыл әрекеттескенде түзілетін тұздың массасы. Жауабы 109,135 грамм. Бұл есептің де реакция теңдеуімен танысқан болатынбыз. Аминдердің қышқылдармен әрекеттесу реакция теңдеуі негіздік қасиетін көрсететін. Дескриптор арқылы есептің шартын жазады, реакция теңдеуін жазады, түзілген өнімнің атауын атайды және түзілген тұздың массасын анықтайды. Ең бірінші реакция теңдеуін жазып, түзілген өнімді анықтап, содан кейін массасын табасыңыздар. Жақсы, сонымен балалар, бүгінгі сабағымызды қорыта келгенде, біздер аминдердің жалпы физикалық химиялық қасиеттеріне тоқталған болатынбыз. Радикалдың құрылысына байланысты алифатты және ароматты аминдер болып бөлінген өткен сабақта өткен болатынбыз. Негіздік қасиеттер осы радикалдың құрылысына байланысты болады. Аминдер аммиакпен салыстырғанда күшті негіздер болып табылады, ал анилин қаныққан аминдерге қарағанда әлсіз негіздік қасиет көрсететінін сабақ барысында білген болатынбыз. Сонымен оқушылар, үйге үй жұмысын ала қойыңыздар. Біріншілік, екіншілік немесе үшіншілік деп келесі аминдерді жіктейміз. А, Д қосылыстарының атауын жазамыз. Екінші, 55-ші беттегі нөмір екінші есепті үйден шығарамыз.
Сонымен оқушылар, бүгінгі сабағымыз бойынша не білдім, бүгінгі сабақта не үйрендім, бүгінгі сабақта толық нені түсінбедім, мен бүгінгі сабақта алған білімімді одан ары жалғастыруым керек деп, кері байланыс орнатып, дәптерге жаза қойыңыздар. Жақсы балалар, сонымен бүгінгі сабақ түсінікті болса, сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!